Сәлеметсіздер ме, құрметті 10-шы сынып оқушылары. Бүгін бізде қазақ тілі пәнінен индустрияландыру, ұлттық өндіріс, сөз мәдениеті бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Оқу мақсаты: мамандандырылған тарайадағы арнайы мәтіндердегі дәріс, интервью, пікірталас, мақала, мақсатты аудиторияға арналған терминдер мен ұғымдарды, тілдік оралымдарды талдау. Белгілі бір тақырып аясында сөздерді іріктеп, түрлендіріп, талғаммен қолдана білу. Бағалау критерийі: білім алушылар, яғни сіздер, мәтіндердегі мақсатты аудиторияға қатысты терминдер мен ұғымдарды, тілдік оралымдарды ажыратасыздар. Сөздерді іріктеп, түрлендіріп, талғаммен қолданасыздар. Орындау уақыты 15-20 минут. Сіздерге Қазақстан телеарнасында жүргізілген интервьюден үзінді беріліп отыр. Мәтінді мұқият тыңдап алыңыздар. Тақырыбы: Қазақстан индустрияландыру жолында. Индустрияландыру жолындағы мақсат-міндеттерді іске асырудағы арнайы экономикалық аймақтар мен парктердің үлесі зор. Дайын инфрақұрылым, кәсіпкерлер үшін қарастырылған жеңілдіктер, өзге де қызмет түрлері жаңа өндірісті жолға қоюға көп қолдау берері анық. Сондай индустриялық парк Таразда ашылды. Нысан дайын өндірістік және әкімшілік ғимараттары мен қоймалары бар 41 гектар алаңда орналасқан. Мұнда 20-ға тарта шағын және орта кәсіпорын шоғырланады. Қазірдің өзінде 4 кәсіпкер темір бұйымдарын шығаратын цех ашуға ниет білдіріп отыр. Келешекте дәл осы жерден бизнес-инкубатор ашуда жоспарланған. Қарлығаш Аралбекова, Жамбыл облыстық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық дамыту басқармасының басшысы. Бұл үкімет үшін өте тиімді. Өйткені инфрақұрылымды түгелдей қайтадан өткізу, ол бірнеше өте үлкен қаражатқа түседі. Басқару компаниясын ашу мәселесі банкпен, бізбен келісімдер қазір болып жатыр. Жуық арада бизнес-инкубаторды ашуды осы жақын арада көздеп отырмыз. Специалистер, бухгалтер болсын, юрист болсын, IT-технолог болсын, облысымыздың кәсіпкерлеріне тегін қызмет көрсетуге дайын. Осындай индустриялық аймақ Маңғыстау облысында да өз жұмысын бастады. Мұнда кәсіпкерлерге барлық жағдай жасалған. Іскер азаматтар парктың бірнеше тиімділігі бар дейді. Азамат Тасмағанбетов жеңіл әрі берік пенопласт бұйымдар шығарумен айналысады. Индустриялық паркке қоныстанғалы бері кәсіпкердің шығыны азайып, саудасы қызған. Азамат Тасмағанбетов жеке кәсіпкер. Өте тиімді, өйткені индустриялық аймақта біріншіден ғимарат дайын, суы, тоғы өткізулі тұр. Артында темір жолы өтіп тұр. Мысалы, вагон келсе, жүк түсіріп алуға болады. Аумағы 189 гектар жерді алып жатқан индустриялық парк 100-ден астам өндіріс орындарына қызмет жасауға қауқарлы. Отандық кәсіпорындармен бірге шетелдік компанияларда орналаса алады. Ал оңтүстікте өңірдің инвестициялық тартымдылығын арттыру мақсатында 11 индустриялық аймақ құрылған. Қазір тағы бірінің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Аймақтың 22 гектарын алып жатқан мына зауыт жоғары кернеулі трансформатор шығарады. Бұл қазақ тарихындағы алғашқы әрі ең ірі кәсіпорын болмақ. Жалпы құны 17 миллиард теңгеден асатын кешен жылына 120 трансформатор шығаруға қауқарлы. Отандық өнім ішкі нарық пен ТМД елдерінің сұранысын қанағаттандырады деп күтілуде. Серғазы Күнтуаров, зауыттың бас директоры. Енді бұл зауытқа дүниедегі бүкіл жақсы жаңалықты кіргізіп жатырмыз. Қазақстанда бірінші 110-120 киловатт трансформатор шығады. Бұндай өнім бұрын шықпаған. Индустриялық аймақта кәсіпкерлерге бір терезе қағидасы бойынша қызмет көрсетіліп, инфрақұрылым мемлекет есебінен тартылып, жер тегін беріледі.
Нуркен Бегулиев, индустриалды аймақтарды басқарушы компания басшысының орынбасары. Облыстағы осы 11 индустриалды аймаққа қажетті инфрақұрылым тарту үшін 13 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бір ғана мысал, 2010 жылдың 1 90-ында осы аймақтарға салынған кәсіпорындар 6,8 миллиард теңге салық төлеген. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының алғашқы 5 жылында іске қосылған өндіріс орындарында оңтүстік Қазақстан облысында жалпы 176 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Жалпы аумағы 959 гектар жерді алып жатқан аймақтарда 170 инвестициялық жоба жүзеге асырылып, 12 мыңнан астам адам жұмысқа тартылады деп күтілуде. Бірінші тапсырма. Сіздер мәтіндегі мақсатты аудиторияға арналған терминдер мен ұғымдарды, тілдік оралымдарды теріп жазып, анықтамасын жазасыздар. Яғни, бірінші жетеуі термин сөздер сіздер мәтіннен тауып, теріп жазасыздар. Сегізінші, тоғызыншы сіздер өз тараптарыңыздан осы тақырыпқа сәйкес екі термин сөз жазып, анықтамасын жазуларыңыз керек. Яғни сіздер барлық термин сөздердің анықтамасын мына тұрған үшінші бағанаға жазасыздар. Екінші тапсырма. Сіз жергілікті газетке кәсіпкерлік бұл экономикалық қызметтің маңызды түрі тақырыбына мақала жариялауыңыз керек. Осы тақырыпқа байланысты терминдер мен ұғымдарды, тілдік оралымдарды түрлендіре қолдануыңыз шарт. Құрметті оқушылар, жиынтық бағалау жұмысын жазу барысында міндетті түрде дескрипторға сүйеніңіздер. Бірінші тапсырма бойынша терминдерді теріп жазғандарыңызға бір ұпай, терминдердің анықтамасын жаза алғандарыңызға бір ұпай, өз тараптарыңыздан қосымша терминдер жазып, анықтамасын жазғандарыңызға бір ұпай аласыздар. Екінші тапсырма бойынша мақаланы тақырыпқа сай жазғандарыңызға бір ұпай, ойларыңызды жүйелі жеткізе алғандарыңызға бір ұпай, мақаланың құрылымын сақтағандарыңызға бір ұпай, терминдер мен ұғымдарды, тілдік оралымдарды түрлендіре қолдана алғандарыңызға бір ұпай аласыздар. Барлық ұпай саны 7. Құрметті оқушылар, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.